самолет пен кевалды. Ауыл құрамасы қазы қарта жеп алды. Ауыл құрамасы күта күта әзіл әзіл ойнап шығайы. Жүри жүри қалы бәріне ұнайы. Рахмет. Бүгін енді бағана жоғарыдағы әнде айтып өткендей, мына жюридің әділқазының тізіміне қарап отырсақ, кәдімгідей көптен бері көрмеген жандар отыр, кәдімгідей. Айгүл Иманбаева мысалға көргенімізде қуаныштымыз. Ерлан Дәкенов, ассалаумағалейкум. Сайлау Хамиев ағамыз, Есен ағамыз мысалға келіп отыр да, біз мынаяқтан ауылдар құрамасы, соған қарағанда Тұрсынбек үйінде бір есік телефон тауып алған сияқты бар ғой. Өзімізге қызық әйтеуір. Бір анау как будто бір барымысың бауырым бағдарламасы болып отқан сияқты да, сағындырған әндер ай деген кеш болып отқан сияқты ма мына жерде? Иә, иә, дәл өзі. Иә, жігіттер, жігіттер, кешірім өтінемін. Мен мына жерде Қайрат Әділгерейге ренішім бар. Соны қазір айтып кетпесем, мына жерде қызды қыздымен ойнап жүріп мен ұмытып кетуім мүмкін. Бағана сериал сен кім еді? Не әуренің? Жоқ, мына видеоға назар аударайық. Міне, осы ұзатылып жатырған қыз мен еді ғой. Қойшы сен ба? Мен едім. Қытадан қытаны қойып, тұрмыс құрып, енді бағым ашылайын деп жатырғанда, ақматаны секірді де, пожалуйста, қытадан қайтадан шықтым. Қайрат аға, тағы да кездестік қой бүгін. Өтініш, енді секірмей, теппей, тыныш жүріңізші. Қайреке, айып еттің сен. Қазіргі жастар кінәні өзінен көрмейді оң жаңа. Әйтеуір біреуді кінәлеу керек. Қате алып матаны кінәлеу керек. Енді мынау өзіңіз түсініп тұрсыз ғой енді бәрін. Әңгіменің ашығы Назеркенің ғашығы деп қоясың ғой жаңа. Бізде ауылда кіта дегенді ұмытып кеткенбіз негізі 4 жылдан бері. Қазір жем шөп қыстың малға жаңағы малға дайындық қайнап атқан кезде ойбай кіта шақырып жатыр деді мына жақта. Ей қой кітаны қой десек самолетке билет алып жатыр дегеннен кейін. Ой, қой, самолеттен үлкен емеспіз ғой деп жаңа. Астанаға тарттық та кеттік қой. Сондықтан құрметті ағайындар, қазір бізден бір қатты бірдеңе күтіп қалмаңыздар. Біз самолетімізге асығып тұрық негізі. Дәке, жігіттер, рұқсат болса, мен бірдеңе айтайын. Айта берсей, сен де ойнап отырсың ғой. Рұқсат алладан бауырым, айта берсейші. Рахмет, жігіттер. Құрметті көрермендер, анау бұрында помните, ауылда бір қыз бар еді ғой, маған өмір қарамайтын. Артынан қанша жыл жүгірдім, бір қараған жоқ, өзінше оқыған. Кеше самолетке отырмаймыз ба? Сөйтіп кіріп басам, жаңағы өзінше болған қыз бар ғой, самолетте официант қой. Қойшы? Иә. Содан кейін официант болғанын көрген мен не істеймін дейсің ғой. Официант томатный сок деп қанын ішкенсің ғой, как будто томатный сок. Күнде ішіп жүрген адам сияқты. Болды ойнап кім? Болды ойнап, болды. Болды, ойнамаймын енді. Онда былай қылайық. Нұр Сұлтан қаласының кубогы дейді. Ауылдар құрамасы дайынсыңдар ма? Ауылдар! Ей, тоқта, тоқта. Мыналарың не сендер? Не дейді? Ауылдар! Ей, бітпеңдер, бітіп жүргендерің бәрі бітіп қабатыр қазір. Абайлаңдар. Ендеше ауылдың ыстық жігіттерінен терлік білген кәдімгі анау жанып тұрған машинаға кіріп кондер жоқ кәдімгі ыстық әзілдерді қарсы ал, Астана, поехали! Деп бір ойнап тұрғандай болайық арасында. Анау біз анау сырттан қарасақ, бір анау радиодан тыңдайтын команда сияқты екенбіз да. Кәдімгі бүйтіп тыңдап тұруға болады. Анау так ортасындағы сөйлеп жатыр. Аха, ана қыз кетті, так шетіндегісі кетті. Атаң айтады тағы дайындалмай кетті, иә? Деген сияқты, команда сияқтымыз. Мен айтып отырмын, бір екі визуализация керек деп жатырмын да. Бар ма? Визуализация бар еді ғой негізі. Қақ кетті ауылда екеуі де. Әңгімен төркін түсінбеген екен ғой әлі, иә? Мейлі, құрметті ағайын, былай ғой негізі. Қарап тұрсаңыздар, бізде негізі бір командамыз негізі. Кәдімгідей, не киеміз, не айтамыз деп уайымдап кәдімгідей шығатын бір командамыз. Біздің де жанкүйерлер бар негізі да. Мысалға басқа командалардың жанкүйерлері мынау залда отырса, біздің жанкүйерлер міне жанымызда тұр. Бұл да қызық әзіл да негізі өз алдына ше. Сол
Жоқ, үйді аяқ ұрмай қойыңыздар. Серьезін әңгіме болады бұл жерде қазір. Сосын мен не үшін біздің мына баяғыда мына кітаға шыққан кезде, есің аға, ол кезде сіз жоқсыз. Кітап енді басталып кезде ше. Ауылдар құрамы шыға саламызда уақыт жоқ, айыра беретін еді, ол басқа командалар. Сондай еді. Бәрі бізді ұтқанға мастер. Тұрсынбек те азартқа кіріп алған ғой жаңағы. Мына әзіл сендерге болады деп өтпейтін әзілдерін беріп, сендердің стильдеріңе келетін ау деп ше. Сөйтті да. Бізде жаңағы команданың атын Қазақстан ауылдар құрамасы деп қойып алғанбыз ғой, как будто бір Қырғызстан, Тәжікстанмен жарысатын команда ұқсап. Иә. Шенгелді десек те, нақты бір жердің аты керек екен да. Шенгелден екі адам отырсыншы, өліп қалатын. Шенгелді, Шенгелді деді мысалға. Вот мына. Неғып мен сөйлей беремін осы сендер айтпайсыңдар ма шығыңыз? Енді сол кезде кітап ойнап жүрген кезде енді атаң айтты, қу үміт қой жаңағы. Осы кітап арқылы әзіл әлеміне кіріп кетеміз бе екен? Осы жаңағы тұр екен кино түсіріп алса, сол киноға ілініп кетеміз ба? Бір наматқа жұмысқа кіріп кетеміз ба деген қу үміт. Қаншама жыл өтті, шақыру жоқ, басқа жоқ, жаңағы үміт үзілді. Сол кезде мысалға біз ауылдың балалары Тұрсынбек аға, Тұрсынбек аға деп ағалап жүріп та жаңағы. Тәке деп айтуға рисковать етпеді ғой сол кезде ше. Мына ауылдың балалары неге кісі болып кетті мен тәке дейтіндей демесін деп та. Сондықтан ана кісіліктен Құдай сақтасын. В общем, Тұрсынбек әңгіме былай ғой. Енді шақырамын деп әуре болмаңыз енді. Қазір балаларда уақыт жоқ, әркім өзінің тірлігі бар. Бірақ алда жалда вдруг каким то чудом бір шақырамын десеңіз ойланып көреміз. Аға. Ал құрметті ағай, кітай енді басталды. Құрылысы тұралақ болған ЛРТ-нің қайтадан жаңғырғанын естіп бір жақсы жаңалыққа қуанып қалдық. Сол қайтадан құрылысы жаңғырғанын деп атқан ЛРТ-нің алдында болған жиналыс. Құрметті әріптестер, жаңа Қазақстандағы жаңа жобамыз, бұл бітпей тұрған нысандарды қайта қолға алып, тез арада бітіру, оның бірі мынау ЛРТ құрылысын тез-тез бітіруіміз керек. Соған. Күлмеңдерші, серьезін жиналыс болып отыр ғой. Жоқ, кешіріңіз, оке? Не, күліп жатсың, жыртың-жыртың еді. Болды, айта беріңіз. Осыған байланысты мемлекеттен қаржы бөлініп, осыны жіті бақылауда ұстап, тез арада ЛРТ-ны бітіру бұл біздің негізгі міндетіміз. Жамбыл, не, күліп жатсың, Даука, қойсайсың енді. Серьезін жиналыс қой бұл кәдімгі. Ойындамаңыз, бітіреміз. Болды, кешіріңіз, жалғастыра беріңіз. Енді бірден келісіп алайықшы. Құрылыс басталғаннан кейін қашып кету жоғынан. Сразу айтайын. Қашпаймыз, ойындамасаңыз, қашпаймыз ғой. Қашпаймыз. Тоқтан, сендерге сенім жоқ. Нан ұрсын, қашпаймыз деңдерші кәні. Дәке, нанмен ойнамасаңызшы, қойсаңызшы. Қойшы, жиналысты өткізбейін. Рахмет. Мына кішкене ниеттеніп енді кітапқа ұқсасын деп бізде. Сөйтіп шықтық. Енді бір кубок туралы әңгіме бар еді да, қалай бір шанс бар ма өзі, жоқ па? Кәдімгі аламыз ба деген бір қандай бір жұмысшы әңгіме дайындап келген еді қой. Былай ғой, мына баяғыда айта салайын, бір біреудің жүрегіне тиіп кетер. Баяғыда мынау қазір ойын біткеннен кейін қазір әділқазалы ақыласасыздар қазір. Мынау қай командаға берсек болады, бәрі мықты болды ғой. Негізі бәрі мықты, бәріміз бір үйдің балаларымыз. Бірақ сол ақылдасып жатқан кезде мына бір нәрсеге мән беріңіздерші. Мына баяғыда біреу көкпар берген кезде өгіз өлдіні ең басты сыйлық кубогы ғой енді. Соны неғұрлым алыстан келген шабандозға беруді жөн санаған. Неге? Вот неге? Өйткені ол кезде интернет жоқ, анау өзінің ауылына қайтқанша кімнің көкпарынан алғанын бәріне айтып отырған ғой. Біз ауылдар құрамасы біріншіден алыстан келдік, екіншіден жан жаққа кетеміз да. Жоқ, бұлардай бір намек емес, бұл конкретный әңгіме. Сіздермен болған... Жамбыл, болған болғанда өнер көрсеткен деп айта берші, тыныштық керек. Өнер көрсеткен, кейбіреуімен болған ауылдар құрамасы. Рахмет!